Еліміздегі әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші 6% деңгейден төмендемеуі тиіс. Бүгін үкіметте жарты жылдықтың қорытындысын тыңдаған премьер-министр Серік Ахметов құзырындағыларға осындай тапсырма берді. Қазір әлемдік экономиканың даму қарқыны баяу. Әсіресе ақш пен Қытайдың ішкі жалпы өнімде айтарлықтай өсім жоқ. Сыртқы күштердің әсері біздің экономикаға да оңай тимей тұр. Еліміздегі экономикалық өсім дәл қазір 5.1% құрайды. Бұған әсіресе ауыл шаруашылығы өнімі көлемінің төмендігі әсер етіп отыр. Сондықтан егін орағы аяқталғаннан кейін жыл соңына қарай экономикалық өсімнің де жағдайы түзелуі тиіс дейді. Экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаев. Бірақ кез келген жағдайға қарамастан экономикалық өсімнің даму деңгейі 6% көрсеткіштен түспеуі керек деді үкімет басшысы. Әлемдік экономикадағы тұрақсыздыққа қарамастан Қазақстан жалпы ішкі өнімі алдын ала бағалау бойынша бірінші жарты жылдықта 5.1% өсті, ол жалпы біздің болжамға сәйкес келеді. Экономиканың өсуіне тұрақты макроэкономикалық жағдай ықпал етті. Қаңтар маусымдағы инфляция 2.7% құрады және өткен жылдың деңгейінде сақталды. Инфляция жылдық мәнде 5.9% құрады. Еліміздің экономикасына қысым жасайтын сыртқы факторларға қарамастан 6% экономикалық өсімге қол жеткізу керекпіз. Бұл үкімет мүшелерінің барлығына, мемлекеттік орган басшыларына және облыс әкімдерінің барлығына тұтастай қатысты мәселе. Өңдеуші өнеркәсіп секторының өсімін ынталандыру бойынша белсенді жұмыс атқаруды жүктеп, оның ішінде үдемелі инновациялық даму бағдарламасына баса назар аударуды тапсырамын.